Бейбітшілік бойынша Нобель сыйлығы сөз бостандығы үшін батыл күрескен екі журналистке берілді. Олар ресейлік Дмитрий Муратов пен филиппиндік Мария Ресса. 329 үміткердің арасынан екеуі 1 000 000 $ көлеміндегі жүлдеге лайық деп танылды. Нобель комитеті өкілдерінің сөзінше, тәуелсіз Новая газета басылымының тең құрылтайшысы Муратов ондаған жылдан бері Ресейде сөз бостандығын қорғап келеді. Ал Реплер жаңалықтар сайты құрылтайшыларының бірі Ресса өз еліндегі билікті асыра пайдалану, зорлық-зомбылық және авторитаризмді әшкерелегені үшін лауреат атанып отыр.